Армысыздар, құрметті радио тыңдармандар, эфирде отбасылық Назар ФМ радиосы, микрофон алдында жүргізуші мен Лаура Ерланқызы. Бүгінгі түскі шай бағдарламасының кезекті тақырыбы адамның мінез құлқы туралы. Негізінде осы қарап отырсақ, адамдардың болмыстары, ойлары, ішкі жан дүниелері әртүрлі. Мысалы, біреу жаңағыдай экстраверт дейміз, интроверт, экстраверт деп. Яғни экстраверт ол кез келген ортада оңай сіңіп кетеді, оңай елдермен қарым-қатынас ұстап кетеді, сөйлеп кетеді, ашық сөйлеседі, ойын ашық айтады, ән де айтады, би де билейді, яғни өзін емін-еркін ұстайды. Ал интроверттер көбінесе жаңағыдай өзінің тыныш, өзінің бір іште рухани байлығымен, іште өзінің бір басқа әлемменен, өзінің бір әлемі бар. Ешкімді айыптамайды, сөкпейді. Әйтеуір өзінің әлеммен сен тимесең мен тиме деп қана өстіп міне жүре беретін адамдар айтады. Енді жалпы біз мінезді, адамның мінезі туралы айтатын болсақ, оны тек қана бір-екі ауыз сөзбен ғана анықтамасын беріп қана қою ол мүмкін емес. Ол туралы айта беруге болады. Адамның мінезі неге сондай? Мысалы, неге мінезі өте ұрысқақ мінез? Неге жаңағыдай тез эмоцияға беріліп кетеді? Неге тез жаңағыдай төбелеске беріліп кетеді? Болмаса әртүрлі, Сол сияқты қарап отырсақ, оның түбін зерттейтін болсақ, қазбалай беретін болсақ, көптеген дүниелерді ашуға болады. Сондықтан да бір сөзбен айтып, адамның мінезі осындай деп 5-6 сөзбен анықтама беру мүмкін емес. Ендеше бүгінгі эфирде біз сол адамның мінезі туралы қысқаша сіздерге мәлімет беріп кетейін. Жалпы мінез деген сөзі ол өмірде де, көркем әдебиетте де кеңінен қолданылады. Жаңа айтып кеткендей, мінезді біз тек қана бір емес 5-6 сөзбен анықтама бере алмаймыз. Сондықтан да осы мінез, адамның мінезі өзгелермен қарым-қатынаста болған кезде, араласқан кезде сен өзіңнің мінезіңді тани бастайсың, кейде өзіңе таңғалатын кездерің болады. Бұндай емес сияқты едім ғой, маған не болған, неге мен провокацияға жол беріп қойдым, неге мен жаңағыдай бейәдеп сөздермен ол адамды боқтап қойдым, неге мен жаңағыдай осы жерде өтірік алдап қойдым, бұл не себептен деп жаңағыдай адам егер өзіне сұрақ қойса, ол міндетті түрде сол сұрақтың жауабын айтады. Жалпы адам өзіне сұрақ қою арқылы көптеген өзінің қыр-сырларын біле бастайды. Осылай адамның жалпы мінезі қандай екенін білуге болады. Мысалы, бір адамдар жаңағыдай тұйық мінезді, ашық мінезді, немесе көркем мінезді деп айтып жатады. Бір адамдармен сөйлескен кезде сөзбен болсын да, сондай келіспей қалған жағдайда конфликт туындап қалады, эмоцияңды ұстамай қаласың, сондай кезде айтасың, мінезіміз келіспейді екен деп. Немесе ол адамның ішкі жан дүниесі бөлек, сенің ішкі жан дүниең бөлек. Сол себепті осындай кезде жаңағыдай ол адамға келіп, біз ойымызды жоқ, ол былай емес, былай деп жаңағыдай тықпалай алмаймыз. Өйткені ол адамның болмысы, ол адамның қабылдауы әртүрлі. Сондықтан бұл жерде тек қана таңдау, біз ол адаммен алдағы уақытта бірге жүре аламыз ба? Достық қарым-қатынаста араласа аламыз ба? Бір дастарханда емін-еркін ойымызды айтып, ренжімей, өкпелеспей солай тарқала аламыз ба? Міне сол нәрсені әр адам өзіне жаңағыдай өзіне сол нәрсені анықтап алу керек. Мысалы, кейбір адамдар болады, мінездері келіспейді, бірақ кездесе береді, бір-бірін айыптай береді, әйтеуір бір-бірінен ажыралмай қалып жатады. Бұл да бір мінезінің бір түрі, бірақ қандай мінез, оны әр адам өзі анықтап алу керек. Жаңа мен айтып кеттім, тұйық мінезді және ашық мінезді. Ашық мінезді адамдар өздерінің сөйлескен кезде жаңағыдай осындай мәселем болып жатыр еді, осындай жағдай болып жатыр еді, осындай кезде мен өзімнің артық кеткен жерімді байқадым, өте сол артық кеткен жерімде қиналдым, сондай бір өкініш
реніште болдым, сол артынан кейін тәубеме келдім, енді осы тұста қалай өзімен күресуге болады деп мысалы психолог мамандармен, достарымен, жақындарымен, ата-анасымен бөлісіп жатады. Бұл адамның ашық мінезді, яғни ішіндегі негативті дүниелерді ол тығып ұстай алмайды, ол ашық айтады, ол мәселені шешкісі келеді. Яғни бұл мінезінің буырқанған мінезі, өзіне таңғалған мінезіне сұрақ қойып, сол сұрақтың жауабын алғысы келіп, өзімен өзі күреседі. Шәкәрім Құдайбердіұлының бір жақсы сөзі бар, өзіңмен күрес өлгенше деген, яғни біреулермен арпалысқанша сен өзіңмен күрес өлгенше деген бір өте керемет айтылған сөзі бар. Негізінде біз біреудің мінезін, біреудің болмысын айыптауға шеберміз, бірақ өзімізге келген кезде өзіміздің болмысымызды, немесе сырт жақтан біреу келіп, мысалы, сен осы мінезің бір түрлі сияқты, маған ұнамай қалды, немесе мінезің демесе де, жалпы осы сөзді неге сен бір емес, екі емес, қанша рет қайталанып тұр деген сияқты сондай сұрақты қойған кезде сол шындықты қабылдау қиынға соғып жатады. Бірақ қалай да болса біз кейде сол рухани тұрғыдан күресу, ол оңайға соқпайды. Бірақ осы жерде біз қайтсек те рухани өсу үшін біздің алдымызда әртүрлі адамдар кездеседі. Бірақ біз білмейміз ол қандай адамдар екен. Біз болжап біле алмаймыз. Бір көргенде ол тыныш адам сияқты болады, бірақ араласа келе ол адамның да мінезі болады. Өйткені ол адамға да ұнамайтын тұстар болады, оның өзінің шекарасы болады, одан аттап кетпеу керек. Енді осындай кезде мысалы адамның мінезін жетік білген кезде ол адаммен ары қарай сөйлесу оңайға соғады. Сол себепті бірақ кейде біз белгілі бір жағдайларда кішкене эмоцияға беріліп кетіп жатамыз. Жалпы кейде адамның мінезінің тұйық болуы, тым ашық сөйлеуі, немесе эмоцияға беріліп кетуі, тез жылай салу, тез күле салу, ол да бір мінездің түр-түрі ғой. Жаңа мен айтып кеттім, эфир барысында. Мінезі бір 5-6 сөзбен анықтамасын бере салу, ол жеткіліксіз. Оны айта берсек жетеді оның, Мысалы, адамның мінезі тек қана тұйық мінезді емес, ол бір жерде тұйық мінезді болуы мүмкін, ол бір жерде эмоцияға берілуі мүмкін, әртүрлі жағдайларға байланысты. Сондықтан да адамның бір қалыпты өмір сүруі бұл күнәһар әлемде өте қиын. Сондықтан қандай жағдай болмасын, біз өзіміздің осындай рухани тұрғыдан адамдармен сабырлықты ұстау, шыдамдылықты ұстау, бұл өте қиын нәрсе, өзіңмен күресу, рухани күресу. Бірақ соған қадам басу керек. Ол өте сондай бір мынау әлем сенің жүріп өткен, мысалы мен өз-өзімен күресем, осы нәрседе қайтсем де осы қатемді түзеймін дейсің ғой, өзіңе уәде бересің. Бірақ іс жүзіне келгенде бұл өте қиын. Сөзбен біз бәрін айта аламыз. Ал іс жүзіне келген кезде өз-өзіңді ұстай алу, өз-өзіңді бір даналыққа, сабырлыққа шығару қиын. Мысалы, мұздың үстінен келе жатқан кезде біз қай кезде құлайтынымызды білмейміз. Әйтеуір тайғанақтап, бүйтіп әрең келе жатамыз, Сол сияқты мына адамның ішкі жан дүниесінің жаман мінездерінің соны түзегім келеді деудің өзі осындай тайғанақ мұзбен салыстырғым келеді. Енді айтып жатады, адамның көркем мінезі. Жалпы көркем мінез деген не? Оны қалай түсінуге болады? Кейде айтамыз ғой, сол адамның мінезі өте көркем деп. Адамдармен сөйлесіп жатқанда өте бір сондай сабырлықпен, байсалды, ойланып барып сөйлеп, немесе екі адам ұрысып жатқанда соларды татуласуға шақырып, мейірімділікке шақырып, сондай бір тынып тұрған сабырлық болады ғой, сондай. Қайтсең де қалай қарасаң да сол адам әйтеуір бір өзгермейді. Өйткені көркем мінез ол бәрінде бола беретін бір дүние емес. Кейде ойлаймын мен, сол көркем мінез өзі бір Құдайдан келген жаратылыс екен. Негізінде көркем мінезді адамдар да болады. Соларға қарап сен мысалы бой түзегің келеді. Қандай керемет, қандай сабырлы адам. Сосын ол адамға сұрақ қоясың, осы сіздің мінезіңіз өте бір көркем мінезі, сабырлықпен, шыдамдылықпен, даналықпен жауап бересіз. Сізге бір әңгімемді айтқым келсе, тыңдай бергім келеді деген сияқты. Ол адамның сол жаңадай қайтсе де
күнәнің, шайтанның жетегінде кетпей, адамдардың мінез құлқының, өзгелердің мінез құлқының жетегінде кетпей, ол адам қаншама оның жаңағы провокацияға, сондай қарсыласуға мінезін қоздырып тұрса да, ол адам рухани өте мықты адам. Яғни оның ішкі діні мықты, ділі мықты. Яғни ол өзіне жауап бере алатын үлкен бір қасиет бар. Ал ол нәрсе, ол сондай бір өте бір керемет күш салу керек оған кәдімгідей, қандай жағдай болмасын, мен ол адамға қарсы шықпаймын, өзімнің болмысымды ұстаймын. Осы мінезіммен бәлкім мен ол адамды өзгерте алатын шығармын. Мен оған сен бәленбай түгенбай, сен мынандайында бүйтуің керексің, сөйтуің керексің деп айта алмаймын. Тек қана мен бұны іс-әрекетімен, болмысымен, мінезімен ғана көрсете аламын деп, сондай көркем мінезін тастай етіп, кәдімгі алақанда, жұдырқында ұстап отырып, соны бір өте бір керемет көрсететін адамдар болады. Енді осы тұста көркем мінезінің екі түрін айтқым келеді. Яғни бірі Құдаймен қарым-қатынастағы, екінші бұл адаммен қарым-қатынастағы. Құдаймен қарым-қатынастағы көркем мінез деген бұл жаңа Құдайдың әміріне, Құдайдың бұйрығына, Құдайдың заңына, Құдайдың өсиетіне, арналған өсиетіне бағыну, сабырлықпен қабылдау, өзінің керек емес ұнамайтын тұстарыңды мойындау, тәубеге келу. Мысалы жаңағындай біреу мысалы кешірім сұрай ма, осы тұста мен өте қатты артық кетіп едім, кешірші дегенде сол нәрсені кәдімгідей кең жүрегімен қабылдау, немесе әдесе мә деп таспен атқанда аспен атып, бірақ бұл жерде де біз өзіміздің шекарамызды қорғау керек екенін ұмытпауымыз қажет. Яғни жүрегіміз қатайып қалмау керек. Кейде белгілі бір мысалы адамдар жаңағыда көңіліңді қалдырып жатқан кезде, келесіде ол маған осылай жасаса, мен де тура солай жасаймын деген кекшіл сондай мінез қалыптаса бастайды. Бірақ біз қандай жағдай болмасын, шекарамызды қоюымыз керек, біз ұнамаған тұста айтуымыз керек, бірақ сонымен қатар жүрегіміз біздің қатаймау керек. Осы нәрсені ұмытпаған жөн. Сондықтан да осы жерде ұнатпаған нәрселерге, немесе біреу сенен алдына кешірім сұрап келген кезде, немесе бір өтінішменен, немесе бір мұқтажбен келген кезде, соны сабырлықпен қабылдау. Бұл енді өте бір сондай, егер рухани жағынан қарайтын болсақ, бұл қиын дүние. Ал енді адаммен, бұл енді көркем мінез, Құдаймен қарым-қатынастағы көркем мінез. Ал адаммен қарым-қатынастағы көркем мінез, ол сенің құқықтарың тапталып жатса да, немесе мысалы сол нәрсеге саған біреу келді да өте сенің денеңе сондай физикалық тұрғыдан жаңадай зақым келтірді, бірақ ол адам саған кешірім сұрап келді. Сол нәрсеге кешіріммен қарау, жоқ мен қайтсем де оның көзін ойып алам, қайтсем де мен оны ұрып, мен оған кебімді аламын, ол менің денеме сондай жарақат тигіздірді ме, мен оған екі есе. Яғни осындай кешіріммен қарау, сондай-ақ жаңағыдай ашуға берілмей бірден кешіріммен қарау. Болмаса, яғни мысалы сен бір ортада отырсың, бірақ сенің сөзіңді ешкім елемейді, бірақ сен сабырлық ұстайсың. Біреу сөйлеп келе жатқан кезде басқалардың көре алмаушылық бір қасиетін көресің, ол алады да сөзіңді бөліп тастап отырады, сені ысырып тастағысы келеді. Сондай кезде сен сол жерде сабырлығыңды көрсету, бұл өте қиын нәрсе. Яғни адаммен қарым-қатынастағы көркем мінезді болу, бұл өте қиын. Өйткені ол да күнәһар пенде, сен де күнәһар пендесің. Ол етпен сүйектен топырақтан жаралған адам, сен етпен сүйектен топырақтан жаралған адамсың. Сондықтан да бұл жерде өте қиын нәрсе. Бірақ дегенмен де біз қандай жағдай болмасын, бұл өмірдегі мінезіміздің кейде осы рухани тұрғыдан өсуге, ұмтылуға, басқаша бізден бір нұр шашылып тұруға ұмтылу, бұл қиынның қиыны. Алайда соны күнделікті сергек болу, күнделікті дұғада болу, күнделікті жаңадай жаратқан Алла тағаланың жақсы киелі сөздерін есту, тыңдау, бұл күнделікті тәжірибемен келеді, күнделікті өзіңді қамшылаумен келеді, күнделікті өз-өзіңе
жаңағыдай арпалысумен келетін бұл көркем мінез. Сондықтан көркем мінез ол бір дайын күйде болмайды. Адам сол нәрседен басында сондай бір дүние іштегі бір қарсылас, өзінің табиғатына қарсы дүниелер пайда болды ма, ол бірден соны анықтап алып, яғни өз-өзін жинап алады, сол нәрсеге жол бермейді, жүрегі де сонымен қатар қатаймайды, бірақ ренжітуге де жол бермейді, өз-өзін ренжітуге, таптауға, өзінің құқығын біледі, бірақ сондай-ақ оның жүрегінде кешірімділік пен мейірімділік бар. Осыны бір сөзбен айтқанда көркем мінез деуге болады. Сондықтан құрметті тыңдармандар, мінез туралы айтатын болсақ, ол көп дүние, бірақ мен сіздерге осы жерде ең маңызды дүниелерді айтып кеттім. Эфиріміз осымен аяқталды. Келесі кездескенше сау, саламатта болыңыздар.